Қайырлы кеш, эфирде жаңалықтар, студияда Бердібек Қарымбай. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына тоқталайық. Болашақ отан қорғаушылар асқақ рухты, білімді болуы тиіс. Қала әкімі Бақытжан Баяхметов Семейдегі Жас Ұлан ерлер лицейінің тәрбиеленушілерімен кездесіп, материалдық техникалық базасын көрді. Жылу беру маусымы басталғалы өңірде өрт оқиғалары жиілеген. Биыл облыста жеке тұрғын үй секторларында 282 өрт тіркелген. Бұқаралық спортты дамытып, бапкерлікпен айналысатындарға қолдаулар бар. Болашақ мамандарға жан басына шаққандағы қаржыландыру бағдарламасының басымдықтары түсіндірілді. Осы және өзге де ақпараттар жайлы толығырақ Семей қаласының әкімі Бақытжан Баяхметов Шоқан Уәлиханов атындағы дарынды балаларға арналған Жас Ұлан ерлер мектеп лицейінде болып, әскери білім беру мекемесінің материалдық техникалық базасымен танысты. Интернатты аралап, спорт залдардың шеру алаңының жай-күйімен, мұражай жұмысымен оқу кабинеттерін көрді. Бұған дейін лицей басшылығы қала әкіміне спорт кешенінің құрылысына қатысты өтініш білдірген болатын. Сонымен қатар, бірінші қабатта спорт зал, футзал, екінші қабатта спорт залы, сондай-ақ медициналық бөлімі бар үлкен мәжіліс залы бар жоба дайындалған. Бұл туралы әкіммен кездесуде лицей басшысы Құрмаш Оқасов баяндады. Оқу орны 1995 жылы ашылған. 26 жыл ішінде мұнда Қазақстан Республикасының болашақ отан қорғаушыларының 23 легі түлеп ұшты. Лицей түлектерінің 90% құқық қорғау органдарына қатысты мамандықтарды таңдайды. Олар патриоттық рухта қалыптаса отырып, 4 бағыт бойынша дайындалады. Атап айтқанда, Қорғаныс министрлігі, Ұлттық қауіпсіздік комитеті, Ішкі істер министрлігі, Төтенше жағдайлар министрлігі. Қазір лицейде жеке құрамның 398 және взводтың 14 қызметкері, 16 тәрбиеші, 35 педагогикалық ұжым мүшесі бар. Әкім пообещал переговорить. Әкім облыс басшылығы деңгейінде сөйлесіп, мүмкіндігінше жақсы ғимаратпен қамтамасыз ету мәселесін қарастыратынын айтты. Біздің ұландарымыздың спорттық жетістіктері өте жақсы. Қазіргі таңда лицейде әртүрлі спорт түрлерінен 9 спорт шеберіне кандидат, семсерлесуден 1 спорт шебері білім алады. Өткен жылы тағы бір түлек дайындалды. 11-ші сыныптың тәрбиеленушісі панкратионнан әлем чемпионы атанды. Шығыс Қазақстан облысында 186 мыңнан астам адам коронавирусқа қарсы Pfizer вакцинасын салдырды деп хабарлайды Қазақпарат. Шығыс Қазақстан облыстық денсаулық сақтау басқармасы баспасөз қызметінің мәліметінше, өңірде COVID-19 инфекциясына қарсы америкалық Pfizer вакцинасын салдыру науқаны жалғасуда. Бүгінгі таңда Pfizer вакцинасын алатындар санатындағы халықты иммундау жұмыстары қарқынды жүруде. Аймақ бойынша аталған екпені 186 мыңнан астам адам салдырды. Оның ішінде 12 мен 18 жас аралығындағы 161820 бала бар. Оларды вакциналау тек ата-анасының рұқсатымен жүргізілуде. Сондай-ақ 24 мыңнан астам жүкті және бала емізетін әйел екпе алынған делінген ақпаратта. Бұдан бөлек 60 жастан асқандар мен медицина қызметкерлері Pfizer мен ревакцинациядан өтуде. Қазірде облыста 4672 қарт адам және 864 дәрігер екпенің 3-ші компонентін салдырған. Қаңтар оқиғасынан кейін ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев әскери шенділердің статусын көтеру жайлы сөз қозғады. Төтенше жағдай кезінде ел тыныштығын қамтамасыз етуге ықпал еткен сарбаздардың өмірімен әріптесіміз танысып қайтты. Ер адамның өміріндегі елеулі дүние ерлік. Еркін елде ерлік жасау дегеніміз тыныш күнді өтіп, әскери қызметін адалдықпен өту. Қиын шақта қолына қаруымен қатар елінің сертпен сенімен қатар ұстайтын азаматтардың өмірімен танысуға келдік. 1992 жылдың 7 мамырында негізі қаланған қарулы күштердің даму қарқына көңіл қуантады. Түсірілім тобарына 55-11 әскери бөлімшесіне ат басын тіреді. Мемлекет басшысының көтерген өзекті мәселелерінің бірі әскерилердің статусын көтеру. Халық пен қоғам үшін қалтқысыз қызмет жасап отырған азаматтардың абыройын арттыру болып табылады. Президент страны, верховный главнокомандующий,
Мемлекет башысы бас қолбасшымыз ұлттық ұланның жұмысын ерекше бағалады. Барлығымызға белгілі болған төтенше жағдай кезінде ұлттық ұланның жауынгерлері өзін жақсы көрсете білді. Барлық берілген тапсырмалар аяғына дейін толық орындалды. Біздің әскери бөлім қаламыздағы тәртіпсіздіктің алдын алумен қоса күзеттік қызметті атқарды. Жауапты істі сауатты атқару жас сарбаздардың міндеті. Отан алдындағы абыройлы қызметін атқарып, ел алдындағы борышын өтеп жүргендердің бірі. Павлодарлық Бәкіжан Кәкім. Қазақта жақсы сөз бар. Балапан ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі дейді. Жалпы отан отбасынан басталады дегенде сөз бар. Осының барлығы менің ойымша өте дұрыс айтылған, орында айтылған. Себебі әр ер азаматтың бойына отбасы болып, ата-анасы болып, қазірден бастап, бала кезден бастап құя берсе, сен еліңнің ұланысың, сен ертеңгі күні отаныңды қорғауың керек деген сияқты сөздер айтылып жатса, бала іштей дайын болады, және де ересек өмірге қадам басқан кезде ол бірінші кезекте отан алдындағы борышын атқарады деген бір ойым, өзімнің ойым сондай. Ел тыныштығы үшін борыштарын өтеп жатқан ұландарға ел президентінің қолдауы екпін берген. Әскери тұлғалардың абыройын қалыптастыруға назар аударылуда. Ел президенті ұлттық ұланға қазір ерекше екпін қойып отыр. Бұл өте бір қуантарлық жағдай. Әрбір әскери қызметкерлердің имиджін көтеру жағына баса назар аударып жатыр. Бұл шынымен де ауыз толтырып айтарлықтай қуантарлық жайды. Сарбаз атанған жігіттердің әскерден үйреніп білері көп. Темірдей тәртіппен әскери өмір азаматтардың қалыптасуына ықпал ететін өзіндік орны бар мектеп. Әскери өмір ең бірінші кезекте үлкен өмірге қажетті дүниелерді үйретеді деп айтар едім. Өйткені бұл өзіңнің жеке бас тазалығыңнан бастап дисциплина деп жатамыз, тәртіп, қатаң тәртіп, үлкенге құрмет, сіз біз деген сияқты бір ең бір қарабайыр болса да қажетті дүниелерді осы жерде үйретеді деп ойлаймын. Әскерлер таңертеңнен кешкі уақытқа дейін рота командирінің толық бақылауында. Жауынгерлік қамтамасыз ету ротасының жігіттері оқу пунктінен қажетті білім жинайды. Әскери өмірдің қыр-сырын меңгереді. Қазір жас сарбаздардың отан алдындағы міндетін атқаруда барлық жағдай қарастырылған. Ақжігіт Абзалбекұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Автомобиль жолдары мен көшелердегі жол қозғалысына қатысушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жүргізушілердің жол ережелерін сақтағанына ғана емес, автожол инфрақұрылымына да байланысты. Осы орайда әкімшілік полиция басқармасы жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп, апаттылықты азайту мен алдын алуға, жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған кешенді іс-шаралар жүргізуде. Жақында Семей қаласында жаңа жерүсті жаяу жүргіншілер өткелі ашылды. Өткел сол жағалаудағы айналма жол арқылы Абай атындағы мешітке апарады. Осылайша жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігі едәуір артты. Автожол саласын дамытудың басты міндеті жол көлік оқиғаларының деңгейін төмендету. Жолдардың қауіпті учаскелерінде жүргізушілердің назарын және шоғырлануын арттыру болып табылады деп хабарлайды Шығыс Қазақстан облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі. Полиция бүгінде облыс аумағында 19 көп деңгейлі жаяу жүргіншілер өткелі, 9 жерүсті, 10 жерасты жолдары пайдаланатынын атап өтті. Тағы 3 жерүсті өткелін салу бойынша тиісті жоспарлар бар. Оның екеуі Өскемен қаласында, біреуі Семей қаласында салынбақ. Ауылды жерде қаладан да артық өмір сүруге болады. Тек ол үшін әрбір азамат аянбай тер төгуі тиіс. Шығыс Қазақстан облысы жоғарғы Егінсу елді мекенінде тұратын Айдын Ықыласовтың ұстанымы осындай. Ол 30 жыл бойы аграрлық саланы жетік меңгерген, кәсібін жан-жақты дамытқан, ал тапқан таянғанын өзіне ғана емес, туған ауылының өркендеуіне жұмсап келеді. Жоғарғы Егінсу ауылындағы бала шағаның барлығы қысы жазы осылай қызыққа кенеледі. Түрлі спорттық ойындармен шұғылдануға ағалары Айдын Ықыласов жағдай жасап берген. Іскер азаматтың үйінің бір жағында сырғанақ, тағы бір жерде мұз айдыны, жаз шықса доп ойнайтын заманау үлгідегі алаң да бар. Бұл спорттар бізде 5-6 жыл бұрын ұйымдастырылып келатыр. Айда ауданда жоқ бұндай, біздің ауылымызға ғана бар. Айдын ағамызға көп-көп рахмет. Осында ұйымдастырып отырғаныңызға құрметтейміз. Осы ауылдың патриоты, өскенде сол айнамыз үміт нақтаймыз.
Балалар өз ауылының жанашыры, патриоты болып ержету үшін оларға қолдау көрсету кімнің де болса міндеті дейді Айдын Ықыласов. Аудан облыс көлемінде өтетін спорт, өнер сайыстарына демеушілік жасап, үнемі өз ұйымдастырады. Бүкіл ауылды өзіміздің үйіміз деп есептейміз. Осы жерде жасайтын шаруаларымыз жолым болса да, көпірім болса да, алғы сондай нәрсе жасап, соның балаларға көмектесу, балалардың жаңағы жақсылап дамуын, спорт жағынан да жаңа өздеріңіз көріп отырсыздар. Жазда болсын, қыста болсын, көп қамқорлық танытамыз. Кәсіп иесі өзінің шаруашылығын жоғары деңгейге дейін дамытқан. Егін егіп, мал өсіреді. Әлемнің ең үздік агротехникасын пайдаланады. Ендігі мақсаты күш-жігерді туған өлкенің өркендеуіне жұмсау. На ауылды жерде де қаладағыдай өмір сүруге болады. Ауылда да жұмысыңды дөңгелетіп істеуге болады. Мысалы, біздің қазір ең жетіспей тұрған нәрсеміз, енді ауыл шаруашылығы болғаннан кейін, мысалы, техникалық мамандар жетіспейді. Жаңағы ветеринариялық мамандар жетіспейді. Агроном мамандықтар жетіспейді. Кәсіпкердің жасаған жақсылықтарын ауылдастары аңыз қылып айтады. Алайда Ықылас болса, туған жерінің гүліне түсу үшін әлі талай тер төгуге дайын. Алдағы жылдары өз қаржысына спорт кешенін салып, әлеуметтік бағыттағы ірі жобаларды іске асыруды да ойластырып қойған. Рүстем Қайратұлы, Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Семей телеарнасы. Отбасы құндылығын сақтау, оны ұрпақтан ұрпаққа жалғау ел келешегінің кемелдігін аңғартады. Қаламызда көпке үлгі болып, ұйып отырған отбасылар бар. Солардың бірі Мүбәрәковтар әулеті. Төрт қызғалдақ тәрбиелеп отырған жанұя биыл жас отбасы аталымы бойынша қала әкімінің сыйлығын иеленген. Қаламыздың дамуы мен еліміздің өркендеуіне атсалысып жүрген отбасылар бар. Солардың бірі Мүбәрәковтар әулеті. Бұл отбасы былтырғы жылы қаламызда ұйымдастырылған жыл таңдауы 2021 байқауының жас отбасы аталымын жеңіп алған болатын. Бүгін отбасы ретінде өткен жылдың соңғы жылында жыл таңдауы ең жас үздік отбасы ретінде номинацияны жеңіп алып, әкім сыйлығын алып қайтқан болатынбыз. Енді ара екеумізге шаңырақ көтергенімізге 8 жыл болды биыл. Сол 8 жылдың ішінде Алланың берген Аллаға шүкір 4 қызымыз бар. Отбасы құндылығын сақтап, дәріптеу бүгінгі күннің басты міндеттерінің бірі. Ел болам десең, бесігіңді түзе дейді қазақ. Атадан өсиет болғанда баладан қасиет қашпайтынын білетін жанұя отбасындағы тәлім жайлы былай дейді. Енді біздің ата-анамыз бала күнінде енді адал бол, адам бол деп өз тәрбиелерін беріп келді осы уақытқа дейін. Енді қазақ болғаннан бойымызда қазақи тәрбие де бар. Сол бойымызға ата-анамызға сіңірген тәрбиені өзіміздің балаларымызға айтып келе жатырмыз. Үлгілі отбасы балаларына дұрыс бағыт-бағдар беріп, тәрбиелеуге барын салады. Өнерге, спортқа баулыйды. Балаларын жан-жақты жетілдіруге барынша уақыт бөледі. Амангелдімен арай сыйластық, мейірімділік, бауырмалдық қасиеттері ұштасқан берік отбасында тәрбиеленген ұрпақтың болашақта биік белестерді бағындыратынына сенімді. Аружан Самарханова, Айдос Айтқалиев, Әділжан Бисенгазинов, Семей телеарнасы. Семейдегі бейбітшілік аралында жүк тиегіш көлік суға түсіп кеткен. Құтқарушылар ауыр көлікті судан шығарып, жүргізушіге көмектесті деп хабарлайды Қазақпарат. Шығыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметіне сілтеме жасап. Бейбітшілік аралында жүк тиегіш суға батып, кабинада бір адам қалып қойған. Оқиға орнына жеткен басқарма қызметкерлері лебедканың көмегімен техниканы судан шығарды делінген хабарламада. Оқиғаның себеп-салдары анықталуда. Өңірде жылу беру маусымы басталғалы тұрғын үй секторларында 282 өрт тіркелген. Оның басым бөлігі отты абайсыз пайдалану салдарынан болған. Сондай-ақ 8 адам естейіп көз жұмған. Бүгінгі күні облыста 1700-ден астам үйге улы газды анықтайтын датчик орнатылды. Толығырақ алдағы бейне материалда. Жылу беру маусымы басталғалы өңірде өрт жиілеп тұр. Қазан айынан бері облыс көлемінде меншік тұрғын үйлерде 282 өрт шықты. Тілсіз жау 11 адамның өмірін қиды. Мамандардың айтуынша өрт көбінесе ішімдікке әуес, бейберекет отбасыларда болған. Сондай-ақ пешті пайдалану талаптары да сақталмайды. Бұл көмір қышқыл газынан улану жағдайларына әкеп соғады. Осының салдарынан 8 адам иіс тиіп көз жұмған. Количество людей Улы газдан 8 адам көз жұмған. Газдан уланудың 62 жағдайы түнгі уақытта, ұйықтап жатқанда орын алған. Естіудің жиі кездесетін себептері күйіктер, пеш құрылымындағы жарықтар, бітелген мұржалар және жабық қалқалағыштар. Жылу беру маусымы басталғалы, улы газдан зардап шеккен адамдар саны 32, оның 17-сі балалар. Газбен уланып зардап шеккендердің 26 жағдайы ұйқы кезінде орын алған.
Өрттің пайда болуының басты себебі отты пайдаланғанда абай болмау. Сондай-ақ электр желілерін және пешті пайдаланғанда өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтамау дейді мамандар. Жылыту кезеңі басталғалы құтқарушылар 315 мыңнан астам ауланы аралап, 537.935 адамға түсіндіру жұмыстарын жүргізген. 81 мыңға жуық үйде өрт қауіпсіздігі ережелерінің бұзылғандығы анықталған. Бүгінгі күні улы газды анықтайтын датчиктерді орнату бойынша жұмыстар жалғасуда. Тек өткен кезеңде 1700-ге жуық датчиктер орнатылды. Бұл алдын алу шарасы азаматтарды улы газдан қорғауға бағытталған. Тек осы кезеңде датчиктердің іске қосылуының нәтижесінде бір адамның өмірі құтқарылды. Статистикаға сүйенсек, соңғы 5 жылда осы дабылдардың іске қосылуы нәтижесінде 23 адам құтқарылды. Оның 17-сі бала. Қауіпсіздікті қамтамасыз етуде әсіресе әлеуметтік осал топтағы азаматтарға ерекше көңіл бөлінуде. Бұл санаттағы азаматтар тұратын 8 мыңнан астам үйге түсіндіру жұмыстары жүргізілген. Аяулым Бақытқызы, Семей телеарнасы. Семей қаласының өңірлік спорт колледжінде жастар ресурстық орталығы мамандарының ұйымдастыруымен бұқаралық спортты дамытуға бағытталған мемлекеттік бағдарламаларды түсіндіру мақсатында жас спортшылармен кездесу өтті. Шараға қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімінің жетекшісі Ерлан Әубәкіров пен жергілікті мәслихат депутаты Андрей Алтайбаев қатысып, жастармен ашық сұхбат жүргізді. Бүгінгі күні жас спортшыларға мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдаулар қатары артып, жасөспірімдер спортын дамытуға баса назар аударылуда. Дене шынықтыру мамандығы бойынша білім алып, бапкерлікпен айналысатын жас спортшыларға мемлекет тарапынан мүмкіндіктер қарастырылған. Дене шынықтыру және спорт бөлімінің жетекшісі жан басына шаққандағы нормативтік қаржыландыру шаралары туралы айтып, бағдарламаның артықшылықтарына тоқталды. Егер сіз осы колледжді бітіргеннен кейін жаттықтырушылық қызметке барсаңыз және жеке жаттығу залын жалғалсаңыз, топ жинап онда 20-30 адам келетін болса, жалғалу ақысын мемлекет төлейді. Сіз жаттықтырған әрбір балаға ақша бөлінеді. Оған қоса жалақыңызды да аласыз. Дәл қазір ниет білдірушілер өте көп. Егер бұл бағдарлама жалғасын тапса, 2-3 жылдың ішінде айтарлықтай нәтиже болады деп ойлаймын. Мемлекеттік бағдарламаға қатысу үшін арнайы сайтқа тіркелу керек. Ондағы нұсқаулық бойынша өз қызметі, спорттың бағыты жайлы ақпаратты ұсыну қажет. Мемлекеттік қолдау бұқаралық спорттың дамуына ықпал етіп, осы мамандықтың мәртебесін арттыруға септігін тигізеді. Бұл кездесудің жалпы негізгі мақсаты қаламыздағы спортшы жастардың қоғамға жақсы араласуына әсер ету және де бұл жастардың болашақта оқу бітіргеннен кейін қандай мүмкіндіктері бар және де спортшылардың біздің өмірімізге қандай керегі бар, яғни осыны спортшылар бүгін біздің айтқан дүниемізді ертең өздерінің ортасына насихаттап, бір спортшылардың да жақсы ортасын құру мақсатында осылай ұйымдастырған болатынбыз. Бұндай іс-шаралар алдағы уақытта да өзінің жалғасын таба береді. Қазіргі уақытта оқуын бітіріп, жұмыссыз жүрген жастар аз емес. Соның салдарынан түрлі келеңсіз жағдайларға орынып жатқандар да кездеседі. Қаңтардағы жағдайда осының бір көрінісі дейді ұйымдастырушылар. Ал жан басына шаққандағы нормативті қаржыландыру бағдарламасы дене шынықтыру мамандарының қоғамнан өз орнын тауып, жұмыспен қамтылуына жағдай туғызып отыр. Бердібек Қарымбай, Санжар Төлеубек, Әлжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы. Семей қаласы мәслихаты депутаттарының және қала тұрғындарының назарына. Семей қаласы мәслихатының кезектен тыс сессиясы 2022 жылдың 4 ақпанында сағат 10:00-де өтеді. Күн тәртібінде Семей қаласы жерлерінің аймақтарға бөлу жобасын бекіту және өзге де бірқатар мәселелер қаралады. Бүгін 2 ақпанда еліміздің бірқатар өңірінде күн райы бұзылады деп хабарлайды Қазгидромет. Ауа райындағы өзгеріс оңтүстік, батыс, солтүстік өңірлерімен қоса Шығыс Қазақстанның кей жерлерінде болады деп болжанған. Өскемен мен Семейде де боран соғып, жел екпіні күшейеді. Атмосфераның төменгі қабатындағы ауа сапасы нашарлап, тұман түсуі мүмкін. Бүгінгі келіскен ақпараттар легі осы. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын semetv.kz сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жолыққанша сау саламатты болыңыздар.